Так, Қазақстан сияқты Айдана әнінен. О, что смотришь? Рахмет. Нурик, Финикта отырсақ, мынандай хат келді: «Картқа тезірек оралыңыз», — дейді. Міне, осы жерде бәріміз сол отырық енді. Сұрасқамам, стрелка кім бара алмай қалады, сол миллион теңге береді деп. Ал себебі болса, задание береді деп, иә. Менде съемкада болдым, 100 рет. Қолға сүйенде. Ой, Красавчик, аяғың жүре алмай қаншасың? Енді тренировка жасамай ғой деймін. Қайнамаған шай. Қайнаған негізі. Прямо қайнамаған деймін. Өздерің ғой шақырған кезде 2 сағат. Қайнамаған, қайнаса күйіп қалған деді. Әле жердің бәрін су. Спонсорымыз айрат. Бля. Күйіп кетсе бұл ғой. Е, сынып кетсе ше, сладко. Қайнаған ба точно? Ей, мал. Ролтон жегендер аз құртады деп айта алмаймын. Мына жерде ММДен не керек, сосиски, ой бой, да, мынандай. Ой, ойбой. Сметана, Рафаэлло неғып сосискінің жанында. Ролтон болғанмен, мынада әжептәуір ресторан счеты жатыр ғой. Жоқ, ролтон деп көрсетесің ғой, ар жағында көп. Ей, шіркін. Вайнер екенмін ғой, монтаждамағалы да біраз болыпты. Бірақ поддержка риза болдым. Рахмет. Оу! Полиция! Вайн салдым. Иә, поддержка, рахмет. Давайте активно болыңдар, сыйлық тарататын боламын. Бау, бау, бау. Шашы өсіп кеткен. Көзіңді ашып жауып үлгермейсің ғой. Дерзкий, да? Менің братишкам мені Таиландқа апара ма десем, ББ Бургерс қоя тұрып, ББ лоунж бар ашып алған ғой. All the other kids. Аха, болмайды ғой бұлай. Қайырлы таң. Осындай завтрак болды бүгін бізде. Ұйқыдан тұрдық. Қайырлы таң, бауырым, ас болсын. Ай, ай, Шахи, вот мына жақта отырып. Доброе утро. Все, ребятушечки, я уже дома. Телег. У меня 66 миллионов. Делек, менде 66 миллион болып тұр. Не ол? Не ол 66 миллион? Статистика. Көрдің ғой кемісін. Қыздар, Айқайда звондадыңдар ма? Ой, не знаю, хабарласқан жоқпын, хабарласпаймын. Ой, келмей ақ қойсыншы, өмірі бар киімді ол бірінші алып алады, вообще бес понтарет кимес вообще. Да, есть такое, согласна. А это мне вообще не нравится. Барып тұрған понторезкаға. Иә. Вообще хабарласқандар, киінбесе шақырмаңдар. Иә. Ну что, ребята, заинтересовались? Скоро выйдет в YouTube-канале. Как только выйдет, сразу свайп поставлю. Кстати, не подумайте, что девочки серьезно пошли. На самом деле это просто видео, а девочки очень классные, позитивные, добрые. И съемочная команда просто суперская. И этот сериал будет просто топчик. Как только выйдет, я напишу. Кстати, напишите Анаре, спросите, когда это видео выйдет. Хочу посмотреть быстрее. Всем привет, қалайсыздар, достар? Біздің үйде барлығы ұйықтап жатыр. Кеше таңғы 7-де ұйықтаған. Мен сағат 5-терде ұйықтап қалдым. Аяқ киімді. Маған өте қызық болып тұр. Қазір маған бір доставка келіп тұр. Не знаю, от кого и откуда номер знает. Здравствуйте. Здравствуйте. Ух ты. Подождите. Спасибо. Это от кого? Еще записка есть? Если честно, не знаю. Записка тастап кетіпті. Не знаю, открывать или нет. Говорит, как думаете, от кого это? Вот опрос составлю. Если угадаешь, я тебе 5000 тенге дам. Қазір реакция көреміз. Маған біреу гүл берді. Білмеймін. А? Білмеймін. Записка ұстап бермеймін записка. Бермеймін. Бермеймін. Кім берді? Білмеймін. Кетті. Қалта қарап. Мынау вообще тараканнан басқа ешнәрсе көрмейді. Бақа, маған мынандай гүл беріп жібер. Білмеймін. Записка тастап кетті еще. Ол гүлдің қатысы жоқ қой. Сен вообще қалайсың? Нурик жіберген шығар. Мүмкін, иә. Стрим, маған гүл әкелді біреу. Ребята, записканы оқыдым. Жазған адам кішкене наглый дейсің, а? Ну, не знаю, батыл деймін ба или наглый деймін ба, ондайды қандай деп айтады. Ну, жіберген адамды сразу айта салайын. Кстати, сториста 5000 теңге дегенді удалить етіп тастады. Не знаю почему, скрин здесь оставлю. Жазған адам Әділет. Никто не гадал, сейчас аккаунт оставлю, кім танымайды, кіріп көрсеңіздер болады. Но от такого наглости, я не знаю, ну, наглый емес, я не знаю, как передать словами, но то, что ты написал, это как-то необычно и прикольно. Первый раз мне так написали, и вообще так пишут вообще. Ойлап тұрмын да, осы гүлді былай ақ берсе болады, не обязательно батылға шақырып, бір әшейін берсе болады. Вот какой. Что там, вызовты қабылдаймыз, а? Қабылдаймыз. Сосын? Жеңеміз. Итак, бірінші задание. Дәл қазір сен пляждағы адамдарға барасың да, арқасына лед салып жібересің и соны сторисқа салып түсіріп жібер. Ну, если ты, конечно, сможешь. Но я думаю, сможет. Просто столько пранков у него было. Может, посложнее дать надо было. Ну, короче, бірінші задание осыны істе, потом көреміз. Иә, айттым, бәрі сторис үшін. Негізі машинаны мен ешқашан өзім айдамаймын. Мына жақта Ақтілек, Керпе. Біз сол артындамыз. Бүгін қанша күннен кейін далаға бірінші рет шығып. Короче, бізде әлі съемка болады. CSGO бастап кеттім. Не түсіріп жатырсың сен, балам? Басымсың ба? Түсірмеші, Ахон, түсірмеші, Ахон, ұяламын. Мына жақта мен бет алды стористар салам енді. Ойыма келгенін 24 на 7 осында болыңдар. И осы стористі бәріне бөлісіңдер. Ахонда новый аккаунт, Ахон Лайф. Ал дәл қазір біз съемкадамыз, сағат 5 болды түнгі. Мына қыз артына бірдеңе тығып отыр. Не тығып жатсың артына? Түрі кисляк еще не істеп түсіне. Біз еще кальян шегейін деп жатырмық. Мынау болса фольга тасып жүр. Ешкім ұйықтамаған. Таңғы сағат 8, съемка әлі жалғасып жатыр. Жігіттер 2-3 күн ұйықтамады, мұрнынан қан ағып жатыр. Мен кеше мына Балыбекті ғана енді осы мұрнынан қан аққанша жұмыс жасау деген енді оператор баламыздың мұрны қанамады жалғыз. Съемка бітті, дайындық деген. Осы еңбегіміз енді ақталса, күшті болар еді. Барлығы ақталу жағының барлығы сіздердің қолыңызда. Міне, жігіттердің бәрі үміт артып отыр сіздерге. Давай, давай, өздерің қолданыңыздар. Қаш, бет аузын көрсетші. Мына қаш. Мен көгерейін деп, көгерейін деп жүрмін, барып. Ана холодильникке салып қойшы, көгеріп барады. Мұңды әуен жаза беремін, әттең. Бізде аз болғаннан соң бақытты сәттер. Оның қасында болсаң да неткен тәтті, таусылмайтындай сен жайлы жазған дәптер. Мұңлы әуен жаза беремін, әттең. Бізде аз болғаннан соң бақытты сәттер. Оның қасында болсаң да неткен тәттең, таусылмай. Біз қазір қалада жүргенбіз қыдырып, и аяқ астынан бір жаным бір өзгерісті қалап кетті да. Не істейміз, а? Бір өзгергім келіп тұр бір. Ит асырап алсай. Не, бірдеңе жасағым келіп тұр че. Реклама соңында мен сізге басқа түс қоямыз, құдай қаласа. 8 мартта әдемі болады. Қазір мынау да әдемі болады, күшті болады. Болды, қазір көреміз. Реклама соңында мен сізге басқа түс қоямыз, құдай қаласа. 8 мартта әдемі болады. Қазір мынау да әдемі болады, күшті болады. Болды, қазір көреміз. О, какая тут красота. Эш. Мына қараңдар, крышада. Тут Тут круто. Тут круто. Қордан ұтылып қалған баланың түрі. Балалар, қазір сіздерді қуантқым келіп отыр. Помните, алдында «Красный дорожка», «Хит года» номинация дедік қой. Сол жерден бірінші турдан бірінші орын алып шықтық. Енді 2 күннен кейін уже вручение болады, 28 күні. Сіздердің тағы көмектеріңіз керек болып тұр. Соңғы голос. Просто свайп жасап, тағы бір рет голос берсеңіздер, бірінші орын аламыз. Сіздердің арқаларыңызда статуэтканы алатын боламыз. «Хит года» Қазақстандағы біздің «Королева» деген өлең. Сол ерінбей бір рет свайп жасап, дауыс берсеңіздер, ал. Бәрі шашың жалбырап кетті, когда подстрижешься деді. Вот келдік, бірақ Алматыда үйреніп қалғанбыз ғой бір жерден алып, мына жақта білмеймін қалай болатынын. Қазір малын шығарып тастамаса болды. Но с богом, Рига. Вот қанша теңге екенін айтайын ба? Стрижканың 2000 рубль дейді, примерно бір 11 000, 12 000 теңге. Алматыда 2 ай стрижка жасаймын ғой, бастары істей ма бір бәле башымай, өзім қайшымен ала саламын. Қазір, короче, арзан жаққа бара жатырмын. Еврейсің ғой. Короче, шашымды алып болдым. Именно мен отқан жерде андай нәрселер болады. Короче, Жәке, Жәке, енді 40-тағы емес, бір 39 нормально ма? 30, 30, 30. Ә, Жәкең красавчик болып кеткен. Бүгін Москва. Жәке, жүріңіз. Жәке қарамай. Айтсаңызшы енді, айтсаңызшы, красивая вы деп. Бә. Сен жайлы жазған дәптер сипаттауға шамам жетеді сені әлі де. Суретші бала дейсің менің қара бәніме. Тыңдап жүрсің бе емдей алмайтын дәріге? Әнмен алданам, жүрегім сенімен әбігер әлі де. Сен оның қасындасың, ал мен түнекпен. Ортақ туған күн басталды жақсы тілектен. Бақытты бол дедің, тиіп кетті жүрекке. Біз бірге кезде осы тілегіңді тілекпен. Көктемнің құлпырған шағындай, арайлап атқан нұр таңындай, жадырайды жанымда менің балғын бағымдай. Сезімге жүрегім жол ашты. Шахи, түсіре береміз история. Официально Ғабиттің қызы. Бұл нәзік сезімім әнмен жалғасты. Давай, кет. Дұрыстап тұр. Шляпаның бас жағын ұстап тұрсай. Қайсы басы деген? Мынандай жері ше, мынандай жері. Соны кішкене түсіріп тұр төмен. Ей, төмен түсірші кішкене. Давай, кеттік, болсай. Күлмеші бол. Артқа қарап тұршы, артқа қарап тұршы. Сезімге жүрегім жол ашты, бүріндей ағаштың алғашқы оянған. Почему-то бәріміз шай іштік, барлығымыз жинадық, бірақ бір крыса, бірақ бір адам артынан жинамай кетті. Мына железно қызы жоқ адам ғой. Или Алиш, или Бағдәулет, Ақылбек, үшеуінің біреуі сияқты что-то. Әйтпесе арттан бар ғой енді. Болмаса да өзің жинайсың ғой, короче. Мына жерде, короче, қамап қойдық. Паук. Шағып болсаң, человек паук болып кетесің. Нең бар деген сияқтылар да болды, айтпай қоймадым ба деген сияқтылар болды. Бірақ бізге бәрібір, бізге жақын адамдармен барлығына бөлісеміз. Енді тек қана бір адамның реакциясы жоқ. Нұрдәулеттің. Нұрдәулеттің реакциясын что там, салайын ба? Ғабит аудио кітапшаны жіберді Шахи екеуін күн. Мен әлі тыңдаған жоқпын, әлде айтты, реакцияны шынымен көрсетші деді. Сондықтан да шынымен реакция кетті. Мен ғой, мен ғой. Тыңдап болдым. Бірінші реакция: үйді сағынып кеттім, өйткені барлықтарыңызды сағынып кеттім. Өте керемет душе айтылған нәрсе. Шын, білмеймін, адам интрига қылып қояды, кейде түсінбей қалып отырмын кейбір кезде өзім. Бар айтқан өте, барлықтарыңызды сағындым. I love you. Біз Мегаға ойнауға келдік. Мына қараңыз, үп үлкен қыздар мысалы да. Қап, ал, ән, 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 ән. Әйгерім құлайды қазір, қарап тұрмын да, Әйгерім құлайды қазір, құлайды. Мама, мына ән, ән, айттым бетпен жалпы. Нұрдәулет! Дәулет демеш па? Кетті. Нұрдәулет, кеше бармағанға көбісі айтып жатыр. Отыр. Дейді, 100 рет. 100 рет отырып тұрсын дейді. Енді стенаға отырып тұра алмайтын шығарсың, бауырым. Иә. Че там? Давай, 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 давай. Че там? Қозғала алмай жатыр ғой, давай. 100 рет деп ғой, қазір аяғы істемей қалады мынаның. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Аяқтары қытырлап жатыр ғой. Алтау, Азан тамақ ішкен жоқпын ғой. жетеу, 22, 23. Бақа, көмектессең болады болмаса. Жоқ. Жоқ, көмектеспейсің ғой. Давай. 25 болды, давай. Ой, 25 неше екен? Неше болды? 28. Бопты, 29. Ей, красавчик, нағыз повар. Сен керексің ғой, бауырым. Очередь қой, бауырым. Дайын ба? Аз қалды қазір, білмей тұрмын. Алу қанша уақыттан кейін алу керек. Бұл біз босағаннан кейін келіп жеп кетеміз ғой, дайындап. Чай бәрі дайын тұр, бауырым. Да, ей, красавчик. Е, мына хотя бы столдың үстін жинасаңдаршы, бардак. Бауырым, Мына мыналарды жинаңдар, бля, бардак, брат, неприятно ғой, қарасаң, ана сумкалар шашылып жатыр. Е, ана менің киімдерімді жуып қойыңдар, не ол деймін. Кеше машинаны жуып, оп, таза болып қалды. Свежий болып. Қалаға шықтық енді. Үйде жатып жатып, ей, кеттік па, родной, тоңып жатсың ба? Бақа! Где мой брат? Где мой брат? Отпусти! Отпусти моего, где ключ, дай? Выходи, брат, выходи! О, қалайсың, досым? Ваши папы не террористы случайно? Брат, на, закрой меня тоже, да? На, брат. Сильно закрой, чтоб ключ вообще этот. Потеряй, ключ потеряй, брат. Закрой. Ой, как классно. Брючки, тәпішке, бәтіңке. Оу, брючки, шауып кел, сен барып кел. Оу.